Сенай түбегіндегі Эль-Ариш қаласының маңында жарылыс болды. Салдарынан екі полиция қызметкері қаза тапты. Жергілікті арналардың хабарлауынша жарылғыш елдің ішкі істер министрлігінің қызметкерлері отырған көлікте іске қосылған. Көп ұзамай қастандықты Ирак пен Левант лаңкестік тобы мойынды. Бұған дейін қаскөйлер Синайдың солтүстігіндегі әскери нысандарға шабуыл жасаған еді. Олармен қақтығыс кезінде 23 үкімет жасағы қаза тауып 33-і жараланды. Сонымен қатар билік әскері 50-ге жуық лаңкесті жер жастандырған. Айта кету керек, Мысыр билігі Синай түбегінің солтүстігінде 3 жылдан бері лаңкестікке қарсы операция жүргізіп келеді. Қаскөйлер аймақтағы шалғай елді мекендерге бекініп, әскерлерге шабуылдай бастаған.